بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته روائع البيان كتاب نقطة أرى جغاستامز بز يلينوغي تيم صنغان إلدير أت صواغتا وستغانيتك سول تحرقا ڨاستا برنشي ؤكوم دير بار ما يتقامز Ә, алдыңғы сағымызда біз жалпы мәһірдің ең көп мөлшері қанша болады деген тақырып тозыған едік енді осы ә, тақырыптарға жалғастыратын болсақ жалпы біз ә, мәхһірдің ең көп мөлшерінің шегі жоқ деп айтқанбыз шегі жоқ оған қатысты барлық ғұламалар бір келіскен деп айттық енді ә, мәһірдің мөлшерінің ең аз мөлшеріне тоқталатын болсақ оған қатысты ғұламалар арасында әртүрлі көзқарас бар үш түрлі көзқарас бар бірінші көз динар яғни динардың төрттен бірі төрттен бірі дейді. ол дегеніміз ә, дирхамның былай айтқанда үш дирхам үш дирхам үш дирхамнан ә, кем болмау керек дирхам жаңағыдай аз мөлшері бұл көзқарасты санатын ғалым ол яғни ә, көзқарас санатын ол имам маликтің мазхабы имам маликтің көзқарасы бойынша үш дирхам болу керек ең аз дегенде келесі көзғарас, дарахим динар яғни бір динар мөлшерінде болу ол бір динар дегеніміз он дирхам он дирхам ең кем дегенде мирастың жаңағ мәһірдің ең аз мөлшері ол он дирхам деген көзқарас ол көзқарас ұстанатын абу ханифа рахимаулла мазхабы яғни біздің мазхабымыз үшінші көзқарас бар үшінші көзқарас ол мәһірдің яғни ең аз мөлшері жоқ дейді тіпті яғни ешқандай мөлшер қоймай ақта махрды тағайындай береді дейді ол дегеніміз қалай яғни әрбір құндылығы бар нәрсе ол мақырға жарай береді дейді мысалы ол ақшалай болуы шарт емес деп жатыр мысалы естіген шығарсыздар кейде бір пара құран жаттасаң егер де сен құранды толық жаттасаң сол сенің махрың деген сияқты сондай сөздер айтылады иә сондай бір қисаларда келеді бұл көзқарасты ұстанатын ол шафиғи ахмад көзқарас бізде ондай нәрсе жүрмейді бізде мәһір болу үшін арнайы ол материалдық ақша болу керек жаңағындай он дирхамнан аз болмау керек мысалы бір пара құран жаттау андай мындай деген сияқты қажылық барып келу немесе білмеймін енді бір екі рәкат намаз оқу деген сияқты нәрселермен өтелмейді мәһір бізде ақша болу керек кәдімгі біздің көзқарас бойынша енді құртуби үлкен ғалым кісі ол кісі Енді шафии рахмаула айттық қой оларда мақырдың жаңағы ең аз мөлшерін тағайындамайды ол қайдан алып шықты дейтін болсақ ол би деген аяттың жаңағыдай мәтінінен дәлел келтіреді яғни яғни малдың аз азымен болса да көбімен болса да ә, мәһірді беруге болатындығына ә, дәлел ретінде келтірген екен деген яғни сендердің малдарыңмен бұл жерде сендердің малдарыңмен яғни махр беруге қатысты келеді аят сендердің малдарыңмен бересіңдер деп бұл жерде сендердің малдарыңмен дегенді ә, имам шафии бір кәдімгі мал дүние ретінде қарамайды әрбір құны құндылығы бар нәрсенің барлығы ол махға жарай береді деген яғни ол жаңағыдай құран жаттау болсын басқа да нәрсе болсын жарай береді деп айтқан екен енді оған қатысты жаңа пайғамбараы хадистері ба Яни, мил яғни пайғамбар ламда келеді егер де бір адам мысалы екі қолына екі уысына толған тамақты садақаға ыып жіберетін болса немесе соны беретін болса иә онда сол нәрсе жаңағы әйел үшін мәһір болып есептеле береді дейді екі қол дегеніміз екі қол толған мысалы астық бидай немесе иә арпа бидай сондай беретін болсақ әйелге сол нәрсе мәхр болып жарай береді бұл деген бұл екі уыс тамақ ол он дирхам ақшаға да жетпейді былай қарасаңыз сондай аз нәрсе яни ә, бұл хадистенде алатын нәрсе қарап отырсақ сол дәлелді келтіреді яғни аз мөлшерде ә, заттардың өздері де мәхра жарай береді деп ісаит ибн деген кісі де өзінің қызын абдулла ибн уәдаа деген кісіге береді яғни екі дирхам ғана сұрайды сол кезде екі дирхам ғана сұраған екен осындай дәлелдер көп оларда да келтіретін енді имам шафиидң көзқакеліп мысалы қараңыз былай дейді бір нәрсеге құн болуға жарайтын нәрсе немесе мысалы бір нәрсені жаңағыдай жалдап алуға жарайтын нәрсе ол мәхр болуға да жаранды жарамды дейді әрбір ақша ә... ә... төленуге ә... былай жарайтын нәрсенің барлығы құны бар нәрсенің барлығы ол мәхірге жарайды деген ә... бұл енді хадис ғұламаларының көзқарасының көбісі осы көзқарас енді мәлики мазхабы мен ханафи мазхабының көзқарасына келетін болсақ олар кәдімгі ақшаны тағайындады иә мәлики мазхабы үшт дирхам десе ханафи мазхабы он дирхам деп айтты енді олардың көзқарасы бойынша Ең болмашы бір зат дейді ол махір болуға жарамайды дейді олардың көзқарасы бойынша яғни ол маһр болу үшін бір белгілі бір деңгейдегі мөлшерлі мал болу керек дейді дүние болу керек мысалы қараңыз дейді дәлел қалай келтіреді ұрлықшының қолы дейді қандай мал дүние ұрлағанына қарамай қол шабыла бермейді дейді яғни оның ұрлаған дүниесінің құлына қарап шабылады көрдіңіз ба ә, мысалы динар яғни он дирхам мөлшерінде құны бар нәрсені ұрлайтын болса ғана оның қолы шабылады ал одан аз нәрсені ұрлайтын болса қол шабылмайды мысалы да сондай сондай шарттар бар бұл абу ханифа көзқарасы бойынша ә, ал мәликедің көзқарасы бойынша үш дирхам мөлшерінде зат ұрлайтын болса ғана қол шабылады деп дәлел келтірген ә, сондықтан да осы нәрсеге қатысты былай айтқанда мал дүние болсын құнды нәрсе болу үшін ол жаңағы ұрлықшының да қолы шабылатындай болу үшін ол дүние де кішкене құнды болу керек та дәл сол сияқты әйел адамға да ол мәхір берілу үшін де дүние құндылығын жоймау керек мысалы да одан аз нәрсе ол мәхірге жарамайды дейді абу ханифа көзқарас жалпы келтіретін дәлелі мына бір хадис жайберден ә, келеді пайғамбарымз слам айтқан екен садақа дуна дарахим яғни м нақты осы хадисінде айтып тұр он дирхамнан төмен ә, мәхір жоқ деп айтқан он дирхамнан төмен мәхір жоқ деген хадис бар бұл хадисті дар жеткізеді мысалы көрдіңіз ба енді сондықтан ә, сондықтан бұл жерден түсінетін нәрсеміз мен әр мазхаб өзінің дәлелімен қуатты сонымен қатар мысал келтіретін болсақ пайғамбарымыз асалам келеді жаңағындай құран жаттаған үшін бір сахабаны үйлендіргендігі бар ондай хадистер келеді жалпы негізі иә яғни сенің жаттаған құраныңмен пәленше деген қызға сені үйлендіремін деп айтқан бар яғни ол құран жаттағаны соған мәһір болды қызына ә, әйеліне мысалы сондай сондай жерлер бар қала... ә, яғни қолындағы темір сақинамен болса да не ә, үйленіп қал иә жаңағындай беріп қал деп айтқан пайғамбар хадисі бар бұл темір сақинаның өзі не не тұрады ол Тұп, болмашы бір құн ғой ә, құны жоқ нәрсе яғни yani, сондайдң сондай ә, дәлелдер де бар әрине бұл басқа масқаптар санатын дәлел ә, біздің дәлеліміз басқа ол дәлел. екінші өкім, Мәл ғолиз Біз аятта келтірге ә, келтірген оқығанбыз ауыр серт деп келтіргенбіз яғни yani, некелесу деген ол жай нәрсе емес ол ауыр серт сіз ант қабылдайсыз деп айтқанда алланың алдында ант қабылдайсыз бұл әйелді алғаннан кейін бағып қағам жаңағыдай иә қиянат жасамаймын деп аманатқа сондықтан да міне мысалы келеді құранда біле, Ва деп. әйелдер дейді сендерден ауыр серт алды дейді да сендердің әйелдерің ауыр серт деп жатыр енді ол ауыр серт деген не соған тоқталсақ мақсаты не бұл ауыр серттегід деген кісілер былай деп айтады бұл деген дейді Жанағы, әйелдерге көркем мәміле жасау серт деп жатыр бұл жерде серт деген сол дейді ауыр серт әйелдермен көркем мәміледе болу керек деп жатыр да ей қатын деген сияқты әңгімелер жүрмеу керек таысалы алла субхана тағала құранда айтады не дейді оларды дейді көркем мәміледе стандарт дейді яғни некеде ұстасам иәжәне де тіпті оларды жіберетін болсаңдар да ажырасқан күннің өзінде де оларды босатып жіберген күннің өзінде де көркем мәміледе жіберіңдер дейді қойлаңызшы сіз тек қана ажырасқан күннің өзінде де әйелдермен көркем түрде ажырасу керек екен да қалай болса солай жаңағыдай жағын сындырып жаңағы көзін көгертіп <гум> жіберу емес та төркіні құдай сақтасын біз ажырасып айтпай ақ қояйық мысалы иәы қараңыз сіз тұрмыс құрып жаңағыдай отбасылы болған күннің өзінде жақсылық жасауды ғана беріп тұрған жоқ сонымен қатар босатқан күннің өзінде де жақсылықпен жіберуді бейіріп жатыр мжахидри деген ғалымдар айтады бұл ауыр серттегі мақсат ол некенің серті деп жатыр неке серті яғни некелесу серті дейді алла субхан тағаның пайғамбарының мына бір хадисі оған дәлел болады әйелдеріңнен әйелдеріңе байланысты алла тағаладан қорқыңдар дейдіни әйелдерінің хақыларына байланысты иә алладан қорқыңдар өйткені сендер оларды алла тағаланың аманатымен алдыңдар өздеріңе дейді және де олардың ә, фәрждерін, яғни абрларын былай айтқанда ә, жыныс мүшелерін иә жаңағыдай тікелей айтқан кезде соны алла тағаланың сөзімен сендер сатып алдыңдар өздеріңе адал қылып алдыңдар дейді бұл жердегі миса ғали дегеннің мақсаты сол некелесу яғни қарым қатынас и ә, төсек қарым қатынасын өздерінңе ә, төсек қарым қатынас келісім айтқанда иә иә кішігірім айтылып кеткен алдында міне осындай жалпы ауыр ст осындай мағынада екен енді келесі үкімге келетін болсақ бұл үкім осы алдын айтылған аяттағы мұхаррамат яғни харам етілген әйелдер кімдер міне сол соған тоқталып жатырмыз харам айттық қой харам қылған әйелдер бар деп иә енді сол харам қылынған әйелдерге тоқталатын болсақол үйленуге тұрмыс құруға үйленуге болмайтын харам болған әйелдер үш түрлі дейді үш түрлі үш түрлі бірінші түр түрс яғни несеп Ә, тек тұрғысынан харам болған әйелдер дейді тек тұрғысынан сіздің қан тұрғысынан ғой былай айтқанда сізге тікелей қатысы бар қан тұрғысынан туысқан харам болған әйелдер ә, сосын екінші түр бір биррда сүт бауырлас жағынан сізге харам болған әйелдер сүт сүт бауыр жағынан сүт ана жағынан одан үшіншісі мұхарраматүн бил мұсараха блмсха деген яғни қайын жұрт жағынан құда жағынан ғой қайын жұрт жағынан сізге харам болған әйелдер міне осылай үш түрлі болып бөлінеді бірінші түрге келетін болсақ бірінші түр ә, оның бірінші түрде жеті әйел адамдар бар үйленуге болмайтын яғни сіздің туысқандық қан тұрғысынан тек тұрғысынан харам болған жеті әйел бар ол қандай бірінші ана аналар ол ана сіздің анаңыздың анасы немесе әкеңіздің анасы бәрібір ол ана бәрібір анаңыздың анасы кете береді жоғары қарай қанша ә, жоғарыласа да ә, сол сияқылды қыздар өзіңіздің беліңізден шыққан қызыңыз ол қызыңыз иә мысалы қызыңыз. қызыңыздың қызы кете береді ары қарай ә, одан кейін Ахават дейді әпке қарындастар әпке қарындастар сіздің туған әпке қарындастарыңыз ә, әл әммәт сіздің немере әпке әпкелеріңіз әкеңіздің әпке қарындастар әкеңіздің туған иә ол бір әкеден болуы мүмкін бір шешеден болуы мүмкін немесе бір әке бір анадан да болуы мүмкін қай болса да әйтеуір әкеңізбен қаны бір болса болмайды оны түсінікті одан кейін ә, нағашы әпкелеріңіз нағашы апайлар апаларыңыз анаңыздың әпке сіңілілер анаңыздың туған әпке сіңлілер олар да солай бір әкеден болсын бір анадан болсын немесе жаңағыдай әке анасы да бір болса да оларда оларға үйленуге болмайды міне сосын бәләтул ах сіздің туған аға бауырыңыз аға ініңіздің қыздары сіздің аға ініңіздің әні, қыздары оларға да үйленуге болмайды өзіңіздің туған аға інілеріңіздің қыздары жиен дейміз ба біз қалай дейміз немере де? болып қоляды иә сол сияқылды бәнәтүл ух міне бәнәтлх қыз жақ қой бізге жиен болады иә қыз сіздің қарындасың әпке қарындасың туған әпке қарындасыңның қыздары ол жиендеріңнда иә иә жиенге де үйленуге yeah. болмайды не бұлар осы аталған жеті түр қан жанын? Ә, енді ә, емзу жағынан енді емізу жағынан яғни сүт сүт жағынан сізге қарам болған әйелдер оларда жеті түр екен олар дәл сол мысалы ә, тек тұрғысынан харам болған әйелдер қаншау болған болса дәл солай сүт тұрғысынан да харам болған әйел де сондай бірақ сүт тұрғысынан тек қана айырмашылық соққан сол ғана яғни сіздің сүт анаңыз сүт анаңыз біз алдыда айтып кеткенбіз сүт ана болу үшін ол қандай болу керек ол баланың нөл жастан бастап дүниеге келгеннен бастап екі жарым жас аралығында емізіп қойған болса бір жұтым сүт беріп қойған болса уже мас дедік қой сорып қойған болса бір сорған болса болды ол сүт ан сойып төледі автомат түрде сүт анасы оған болды ол анасы өзінің туған анасы сияқылды, үйлене алмайды ол дәл сол сияқылды өзіне үйлене алмайды сонымен қатар сол сүт ананың қыздарына да үйлене алмайды ойлаңыз ол өзіңнің туған әпке қарындасың сияқты болады дәл сол сияқылды сүт анаңның әпке сіңлілеріне де да үйлене алмайсың сене қараңызда дәл сол сияқылды сүт әкең бар ғой енді соны, соның соның күйеуі сүт әкеңнің соның нелері бар әпке қарындастар бар оларға да үйлене алмайсың дәл сияқты сүт қарындастарыңа сүт әпкелеріңе үйлене алмайсың сосын сүт қарындастарыңның қыздарына үйлене алмайсың сүт ағаларыңның қыздарына да үйлене дәл сол дәл сол. сол сүт анаңның әпке қарындастарына да сіңілеріне үйлене алмайсың деген сияқты солай кете береді дәл сол жеті түр тек сүт сүт бауырлық бауырластық жағынан ғана сосын үш, ә, келесі үшінші жағдай ол ә, қайын жұрт жағынан қайын жұрт себепті харам болған әйелдер олар төртеу дейді төртеу бірінші әп ә, ә, әкеңнің әйелі қайын жұрт сияқты ғой саған енді әкеңнің өзіңнің туған анаң емес әкеңнің екінші әйелі мысалы тоқал алып отыр да олә әкең се мысалы болды әкең некелесіп қойды ма жақындасып қойды ма болды ол ажырасып кетсе де сенің әкеңнен сен оны ала алмайсың мәңгі бақи ала алмайсың мәңгі бақи не істей алмайсың ала алмайсың дәл сол сияқылды өйткені құранда аят яғни әкелерің үйленген әйелдерге сендер үйленбеңдер дейді алла тағала одан кейін балаңның әйелі келінің балаңның туған балаңның әйелі оған да үйлене алмайсың оған да өйткені құранда алла тағала не шыққан балаларының адал әйелдері деді оларға да тыйым салынады мәңгі бақи үйлене алмайды қайын атасы мүл, мүлдем тіпті баласы ажырасып кетсе де оған не келе некелесе алмайды одан кейін умму заужа әйеліңнің анасы былай айтқанда енең оған да мүлдем не істемейді екен үйлене алмайды үйлене алмайды өйткені алла тағала деді енді осыған байланысты мынандай нәрсе бар ә, егер де қызға бір қыз қызға иә некелесіп қойдыңыз некелесіп қойдыңыз болды ол автомат түрде не істеледі анасы мәңгі бақи үйленеалмейсыз оған сіз жақындаспасаңызда да ола қызына Неке? тек некемен ғана болды харам боласыз әйелді. ал дәл ал керісінше ә, бір әйелге үйлендіңіз бірақ оныменәі некелестіңіз бірақ жақындасқан жоқсыз онда жақындаспағанға дейін оның қызы сізге әлі адал яғни yani, әйелімен ажырасып жаңағыдай анасымен ажырасып қызын алуға болады жалпы енді шариғат бойынша тек ә, жақындасып қойған жағдайда ғана оның қызы мәңгібәке харам болады үленеамайсы міне осындай нәрселер одан кейін ә, жанағы әйеліңнің қыздары дейді бірге еріп келген әйеліңнің иә мысалы сау... yeah, жаңағы айтқан қыздары мысалы сен оған уже қойған болсаң ә, қосылып қойған жағдайд жақындасып қойған жағдайда ғана ол харам болады ол қыз енді сонымен қатар келесі ә, нәрселер бар жаңағындай құранда айтылмаған бірақ былай пайамбар хадистері арқылы келген ол екі қайын сіңлілерді ә, қайын сіңлі деп қой екі апа әпке сіңлілерді бір некеде қосуға болмайды құранда алла тағала ол жайында айтты иә яғни екіәке әпке сіңлілерді бір некеде қосуға харам екеуін біреуін аласың бірақ біреу екеуін бірге ала алмайсың мысалы біреуін бірінші әйел қылып екінші тоқал ылы ала алмайсың мысалы да өйткені ә, неге өйткені олардың арасында не бар не болады туыстық араздастық болады сондықтан ал ә, шариғатымыз туыстық аразастықты қаламайды енді бұған қатысты хадисте де келеді ә, мысалы бір әйелді оның әпке жңыда ә, немере әпкесімен де немесе нағаш әпкесімен де бірге жинай алмайсың мысалы әйелге әйелді еркек деп есептеңіз Сау, сіз еркек болсаңыз сіздің сізге кім кім ә, үйленуге болмайтын әйелдерді айттық қой біз тек тұрғысынан тек тұрғысынан кімге үйленуге болмайды айттық қой әпке өзіңнің әпке қарындастарың анаң ә, сол сияқылды Қосанда. немере әпкең нағашы әпкелерің айттық қой иә дәл солай ол жерде еркекті айтып тұр бірақ сол еркектің орнында қыз болса егерде қыз болса жаңағындай туысқан әйелдер тұр ғой қасында иә айналасында сол қызбен туысқан өзіне туысқан болған әйелдерді бірге бір некеде жинай алмайсыз түсіндір ба ма? мысалы бір әйелді алғаннан кейін оны немере әпкесін бірге қосып жинай алмайсың некеде нағашы әпкесін қосып жинай алмайсың міне осы мәселе сосын тағы енді соңғы айта салатын нәрсе ол бөтен біреудің әйелі бұл бөтен біреудің әйелі сізге де харам болады қашанға дейін ол талақ қылып ажырасқанға дейін оған дейін бірақ бұл уақытша жа, жаңағыдай харам болып тұрған нәрсе уақытша дәл солай жаңағындай ә, екі әпке жинау ол да уақытша харам енді біреуін талақ қылып жіберіп екіншісін алуға болады бірақ бір екеуін бір уақытта жинауға болмайды деген нәрсе иә міне осындай нәрсе одан кейін ә, осылай кетеді осымен біздің ә, жалпы харам болған әйелдер тізімі қысқадан нұсқа айтқан кезде осы خدای واسه تعداد بسقى کم دیروز و نخدای واسه کلیس و قدرمیس تعوانا ان الحمد لله رب العالمين الله